Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Seyyidine Muhammedin ve alâ âlihi ve sahibi ecmain. Allah Teala'ya sansız maqtaular olsun. Allah Teala'nın elçisi olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e selam, salavatlar olsun deyip tilaymız. İslam dininin artıqçılığı men bebitçilik turalı aytar bolsaq, İslam bul bebitçilik degen tınıştık degen mananı bildiredi. Amandık, esendik. Ал шариғаттағы мағынасы Алла Тағаладан келген бұйрықтар мен діннің парыздарын орындау, мойынсыну, бағыну деген мағыналарға саяды. Ислам діні Құран Кәрімде келгенде былай деп баяндайды. Әл-Имран сүресінде Астауз биллах Инна дина индаллахи ислам, Алла Тағаланың алдында расында құзырында қабыл болған дін бұл ислам. Тағда Әл-Имран сүресінің тағы аятында былай дейді. Ва мен йабтағи ғайрал ислами динан фалан йуқбала минху фа хуа фил ахирати минал хасирин. Кімде-кім исламдан өзге басқа бір дінді іздесе, ол одан әсте қабыл етілмейді де ахиретте зиянға ұшырағандардан болады дейді. Алла Тағала адам атадан бастап пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямға дейін баршаларына ұстанған діні сенім діні таухид болған. Пайғамбарымыз өзінің бір хадис шарифінде былай дейді: "Әл-ислам ан ташхаду алла илаха илляллах ва анна мухаммад расулуллах". Яғни жалғыз Алла Тағалаға ғана бағынатын, оның барлығына және оның бірлігіне иман келтіріп, және пайғамбарымыздың Алланың елшісі әрі құлы екендігіне иман келтіріп. Екінші, исламда құлшылық жасайтын дін, яғни Алла Тағалаға ғибадат жасайтын, ол құлшылықты дінде баршасын жүйелеп, айтып, анықтап көрсететін. Яғни біздерге ән Тумину биллахи ва иқамас салат, иман келтірген соң Аллаға намаз оқуымызда 5 уақыт, ва итаиз закат, және зекет беру, ва хиджал байта, хазыл қабар, ва саума рамазан, рамазан айында ораза ұстау. Осы 5 исламның шартын пайғамбарымыз хадисінде айтып өтеді. Және барша адамзат балдарына мейірім, рахым ретінде жіберілген ислам діні бұл үлкен бір нығмет адамзат баласына. Яғни нығмет керек болса, бұл исламнан өткен нығмет жоқ екендігін адам балдары түсінуге екен. Алла Тағала Құжырат сүресінде былай деп айтады: "Я айюхан насу, ей адам балдары, инна халақнакум мин закари ва унса". Сендерді бір ер, бір әйелден жұп-жұп қылып ұлттарға, руларға бөлдік. Инна акрамакум индаллахи, Алланың алдында ең құрметтілерің, ең жақсыларың, атқауакум, тақва болғандар. Тақва әрбір адам балдарының Алла Тағалаға бұйрықтарын орындап, және де оның тыйылғандарынан тыйылып тақвалық қылса ғана бұл Аллаға жақын екендіктерін белгілі бір елге, осы жерге емес, бүкіл әлемдік дін екендігін осы аятта баяндайды. Елбасымыз: "Біздің дініміз ислам, түбіміз түрік, сол себептен Құранды насихаттауымыз керек" деген сөзін тегін айтпаса керек. Және исламның артықшылығын айта берсек, көп пайғамбарымыздың хадис шарифінде "Әл-мүмину мән сәлим әл-мұслимуна", ол мұсылман сол дейді, ол ислам дінін, ол дейді, басқа мұсылмандар оның қолынан және тілінен зияншылығын шекпесе дейді. Яғни жан жағына ешқандай зиян бермейтін, шектен шықпаған дін, яғни шектен шығу исламда жоқ. Исламда тек қана тыныштықты, көркемділікті насихаттайды. Соның арқасында исламда әлемдік бір дін болып қалыптасып отыр.
сол себептен баршаларымызға еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дейміз.